Армысыздар халқым, қазағым, мынау мен Лесбек Пулат Мырсалиевич, Қазақстан азаматы, Шымкент қаласының тұрғынымын. Мен мынау президент сайлаудың кезектен тыс сайлауға мен басып бүтін қарсымын. Қасым Жомарт Тоқаевтың өтірік сайлауына басып бүтін қарсымын және Қасым Жомарт Халық сайламаған патшаны екінші мәрте халық сайламасын деп тағы халқымды қазақты үгіттеймін. Сайлауға бармауға тағы шақырам. Қасым Жомарт Тоқаев деген қақпас шал осы таққа келгелі ешқандай халық бір жақсылық көрген жоқ. Тек халқын қаңтар қырғын салып өлтіру, ана базарды, мына базарды өртеу, жазықсыз сөз босты жазықсыз азаматтарды түрмеге тығып сөз бостандығын бермей отқан сайлауға мен басып өте қарсымын және халқымды мен соған шақырамын. Бұл сайлауға бармаңыздар, ешқандай бұл Қасым Жомарт Тоқаевты сайламауға халықты қазақты үгіттеймін. Осы сайлауға қатыспағандарыңызды қалар едім және бармағандарыңызды қалаймын. Қасым Жомарт Тоқаев келгелі халыққа қазаққа ешқандай жақсылық болған жоқ. Жерді, елді, туды, тілді, дінді тек қана Қытай менен орыстың арқына жығып беріп отқанын басқа түк те пайдасы болып отқан жоқ. Бұл арамы тамақ жемқорлар тек қана қарабастарын ғана ойлап отыр, халқын, елін, жерін ойлап отқан мына билік басында жүрген осы Қасым Жомарт Тоқаев деген қақпас шалдың жуындысын ішіп жүргенің бәрі елін халқын ойлап отқан ешқайсы жоқ. Бәрінің діттеген бір ақ нәрсе өздерінің қара басы ұрлаған жырлаған дүниесін сақтап қалу үшін ақ осындай әртүрлі құйтырқы әрекеттерге барып жатыр. Сондықтан халқым, елім, жұртым, осы сайлауға бармауларыңызды сіздерден өтінемін және дауыс бермеңіздер де бармаңыздар да деген осындай халыққа үндеуімді айтып отырмын.